Қайырлы күн достар. Бүгін біз қияр жабатын боламыз. Міне біз бірінші мешокпен қиярды сатып алдық. Енді ол қиярды жақсылап жуамыз. Міне бірінші осылай суды толтырып құйып аламыз да, қиярды әбден осындай марлемен жуған өте жақсы, тез кірлер кетеді арасындағы. Содан кейін мына гүлдерін алып тастаймыз. Содан кейін тағы да жуып жібереміз. Міне ең бірінші осылай жуамыз. Одан кейін аламыз да екінші ыдысқа салып тағы да марлемен жуамыз. Екінші рет екі қайтара жуамыз. Одан кейін міне үшінші ыдысқа саламыз да қытырлатып тұрып, тряпкасыз, марлесіз күштілеп тұрып жуамыз. Жудық. Енді екі жағын кесіп тастаймыз. Екі жағын кескеннен кейін міне екінші ыдысымызға, үшінші ыдысымызға саламыз да 2 сағаттай қойып қоямыз. Міне біз қиярларды жуып болдық. 2-3 сағаттай уақыт өтті. Енді қазір жабатын боламыз. Бізге ең бастысы жоғарғы сападағы тап-таза қиярлар қажет болады. Іші пустышка болмауы керек. Екіншіден осындай укроп, хрен жапырағы, тәтті бұрыш, яғни уксус, сірке суы, одан кейін қант қолданамыз, тұз, лавр жапырағы, горошек бұрыштар, аспирин, осындай сарымсақ, яғни чеснок қолданамыз. Хрен жапырағы мен укропты ең бірінші суық суға жақсылап жуып аламыз. Одан кейін қайнаған суды құйып, осылай қойып қоямыз. Тап-таза жуылған, қайнатылған банкамызға осындай укроптың зонтиктарын саламыз 2-3, одан кейін хрен жапырағын саламыз. 2 литр банкаға 2 штук чеснок, ұзынша кесіп бұрышымызды саламыз. Бұл жерде менде тәтті бұрыш. Одан кейін лавр жапырағы 2-3 қосамыз. Енді қиярымызды тығыздап банкамызға толтырып шығамыз. Менде бұл жерде 2 литр банкаға 29-30 штуктай қияр сияды. Сондықтан да тығыздап салуымыз керек. Маринадталған қиярдың жасалу жолын әр түрлі варианттарын қолданып көрдім. Бірақ та маған ұнаған осы әдіс болды. Өйткені 100% сенімділікпен жасалады және өте дәмді болып шығады. Менің каналымды көріп, алтын уақыттарыңызды бөліп, маған тіркеліп, лайк басып, пайдаларыңызға жаратып жатқандарыңыз үшін алғысым шексіз. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазсаңыздар, міндетті түрде жауап беремін. Байқасаңыздар, қиярдың астыңғы қатарын тігінен салып шықтым, ал үстіңгі қатарын көлденеңнен бір орын қалдырмай толтырамыз. Толтырылған банкамызға енді қайнап тұрған суымызды құямыз.
Қайнаған суымызды құйып, енді 10-15 минутқа қалдырып қоямыз. Он 15 минут өтті, енді осы суымызды қайтадан төгіп тастаймыз. Екінші рет тағы да қайнаған су құйып, тағы да 10-15 минутқа қалдырамыз. Екінші рет су құйғанда қиярымыздың түсі өзгереді. Енді сол суды тағы да төгіп тастаймыз. Ол суларды мен мүлдем қолданбаймын. Осылай ашық жасыл түске айналады. Енді дәмдеуіштерін сала беруімізге болады. 2 литр банкаға 2 ас қасық қант, 2 ас қасық тұз. Осылай толтырып сала беруге болады. Горошек бұрышымызды көз мөлшермен. 2 штук аспирин қосамыз. 1 шай қасық уксусымызды қосамыз. Сонда банкаларымыз атылмайды. Үшінші рет қайнап тұрған суымызды қосып, енді жабуымызға болады. Крышкамызды да қайнатып аламыз. Енді осылай айналдырып жауып шығамыз. Банкаларымыздың дұрыс жабылғанын осылай тексеріп аламыз. Және де ішіндегі қант тұзын еріту үшін де осылай катать етіп аламыз. Банкамыз дұрыс жабылды, енді төңкеріп, бөлме температурасында әбден суығанша осылай қалдырып қоямыз. Жасап көріңіздер, қыс айында өте дәмді, қытырлақ, хрустящий болып шығады. Ас болсын!